Ақтөбеліктер көліктеріне құятын газ таппай, әуре сарсанға түсіп жүр. Жанар жағармай бекеттерінде кезек. Оның өзінде сұйық отын талонмен ғана беріліп жатыр. Қолма-қол ақшаға алам десеңіз, жүздеген метрге созылған кезекті сабақтайсыз. Мәселе қашан және қалай шешілмек? Жақсыбек Кемал анықтауға тырысты. Жүргізушілер кезекте осылай сағаттап тұруға мәжбүр. Бұл мәселе екі аптадан бері жалғасып келе жатыр. Көптеген газ құю бекеттері уақытша жабық. Сондықтан көлік иелері мәселенің тез арада шешілгенін қалайды. Бүгін қаладағы 5-6 газ құю бекеті ғана көліктерге қызмет көрсетіп жатыр. Алайда арзан отын құямыз дегендер қымбат уақытын жоғалтуға мәжбүр. Яғни кезек көп. Жүргізушілер дәл осылай сабылып, қашанғы жүреміз деп ашынады. 20 күндей болды ғой. Осы проблем болған. Бір сағаттай очередьте тұрамыз. Кеде жетпей қалатын. Анау-мынау бір екі-үш заправкеде бар, қалғандардан жоқ. Неге бөлмейді? Бәрі заправке шамалдап, хотя бы очередь болмайды деді ол. Кейде 2 сағат болады, кейде 3 сағат болады. Әр кезде әр қалай ғой. Ең қызығы очередьтен келгенде газ бітіп қалған қызық болады, қайтар жүрген. Облысқа ай сайын 16 мың тонна сұйық отын қажет болса, энергетика министрлігі шілде айына 10 615 тонна ғана бөлген. Өңірдегі сұйытылған газ шығаратын 300 зауыттың бір мезетте жөндеуге жабылуы да шығылғанға жұдырық болып отыр. Жауаптылар қазір басқа облыстардағы мұнай өңдеу зауыттарымен келіссөз жүріп жатқанын айтты. Шымкенттен 650 тонна қосымша бөлінеді. Сонымен қатар СНПС сияқты мұнай газдан 1100 тонна бөлінеді. Сосын ремонт біткеннен кейін Қазақойыл қосымша тағы 300 тонна қарастыратын болады. Сонымен қатар тағы Атырау зауытымен байланыстар жүргізуде министерство арқылы. Ояқтан да қосымша объемдар қарастырылудамыз. Ақтөбеде 53 мыңға жуық көлік газбен жүреді. Одан бөлек облыс аумағына еліміздің басқа өңірлері мен шетелдерден ай сайын 15 мыңға жуық көлік кіреді. Энергетика басқармасындағылар мәселе тек ай соңына қарай шешіледі деп отыр. Жақсыбек Кемал, Аманжол Айтмағанбетов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден.